Армысыздар, құрметті көрермен қауым. Біз Қазақтың рухани Гиппократы болған Абайдың 175 жылдығын биылғы мерекесіне байланысты хакімнің 45 артына қалған жұрағатына, зәузәтіне қалдырған 45 хақиясын шама шарқымызша бүгінгі заманмен шендестіріп, демдеп талдауды негізгі мақсат қылып алған болатынбыз. Біз жылыстай-жылыстай, міне 33-ші қара сөзге де келіп жатқан жайымыз бар. Менің бүгінгі қонақтарым осы қара сөзді талдасатын қахалияны. Әріптесім, белгілі қаламгер Есболдын Рахмет. Екінші әріптесіміз жас абайтанушы, қазіргі мынау алдында бір тарих порталында байқасаңыздар шыққан болады, миллениум деген 2000 жылдардан кейінгі келген ұрпаққа жалпы ғылымның әлеуметтік анықтамасы бойынша соны Абайдың 2000 жылдардан кейін бүгін Абайды қалай көреді, сол тұрғыдан аңда бақылап жүрген Евразия ұлттық университетінің докторантурасында оқитын Ақниет Озатұлы. Енді ақай саған кішкене беймәлім болуы мүмкін, есіңді сен жақсы білесің. Жалпы мына біз дәстүр бойынша 33-ші қара сөзді қазір оқимыз, белгілі бір мөлшеріне дейін тоқтаймыз, содан кейін өз ойларыңызды, өз автономды саналарыңызды бүгінгі қазақ қоғамымен шендестіріп, тіпті сынауларыңызға болады. Өйткені бір данышпандардың айтатыны бар ғой, мақтай білген елдің сынауға да қақысы бар деп. Абайдың белгілі бір аргументтермен келіспеуіңізге де болады, былай айту керек деп айтуға да болады. Сондықтан бұл еркін форматтағы дүние. Еркін пікірлеріңізді, әсіресе жасқа тән, жас деген сөз, жаңалық деген сөздің бір синонимі секілді ғой, жасқа тән сіздердің жеке пікірлеріңізді білгіміз келеді. Бұл енді тағы да алдындағы сөздердің белгілі бір жалғасы іспетті секілді екен. 33-ші қара сөз. Абай айтады, егер мал керек болса, қол өнері үйренбек керек. Мал жұтайды, өнер жұтамайды. Алдау қоспай, адал еңбегін сатқан қол өнерлі қазақтың әулиесі сол. Бірақ Құдай тағала қолына аз-маз өнер берген қазақтардың кеселдері болды дейді. Болады дейді. Әуелі бұл ісімді ол ісіммен асырайын деп, артық сімерлер іздеп жүріп, көріп, біраз істемес болып, өнер арттырайын деп, түзден өнер іздемейді. Осы қолындағы аз-мұзына мақтанып, осы да болады деп, баяғы қазақтың талапсыздығына тартып жатып алады дейді. Бағанада біз талапсыз мәселесі, талап мәселесін айтқанбыз ғылымдағы. Осы жеріне дейін бір аңдатпа жасап алайық әуелі. Жалпы енді қалай болғанда да егіннің ебін, сауданың тегін үйреніп ойлап мал ізде деген адал бол, байтап адам бол, малтап қуансаң қуан, сол кезде біріңді қазақ, біріңді өз көрмесеңіздің бәрі бос деген Абай белгілі бір ұлттың бір манифестіне айналған сөз ғой. Қалай болғанда дәл осы жерде біз ақсақалдық дегенді қариялықты тіпті өте биік қоямыз. Ақсақал көрсе сыйлайтын қазақтың өз дәстүрлі қоғамдағы түсінігі ғой, менталитеті, болмыстық менталитеті. Солай сонда ақсақалдықтың өзінен кейде бір Абай асырып бір сөз айтады, еңбегін сатқан, яғни сақалын сатқан қайырден еңбегін сатқан бала артық дейді. Еңбек феномені тіпті адамның өзінің жаңағы қазақтың бір сөзінде бар, жаңағы чекеңнен аққан тамшылар зәмзәм суын бар деген. Сонда оның да статусы керек болса ақсақалдан артық дегенді айтып отыр. Осы жердегі айтып отқандағы дүниесі өнер мәселесі. Мал мен өнерді шендестіріп отырып айтып отқан дүниесі ғой енді, ары қарай өз барлықтарыңызға белгілі нәрсе. Ақниет, ең әуелі сөзді өзіңнен бастасақ, жалпы осы қара сөзден сен нені аңдап отырсың? Армысыздар, ардақты әлеумет. Әуелі бұл жерде біз тоқтауымыз керек. Абайды біз тек қана ақын, қазақ әдебиетінің өкілі ғана емес, сол кездегі әлеуметтік жағдайларды керемет танып, тамырын басып тани білген адам деп айта аламыз толықтай. Енді бұл қара сөздің ішіне, контекстіне кіру үшін біз белгілі бір нәрселерге шегініс жасауымыз керек. Ол сол кездегі тарихи ахуал. Негізі біз көптеген ғалымдар талдау жасау барысында көбінесе қазіргі заман негізінде қарауға тырысады, бірақ кейбір мәселелер сол заман психологиясымен, сол заман болмысымен қараған дұрыс па деп ойлаймыз. Енді қарайтын болсақ, жалпы бұл 19 ғасырдың соңы, 20 ғасырдың басы, 68 жылғы крепостной праваның жойылуы, Столыпин аграрлық реформасы жалпы қазақ даласындағы экономикалық еңбекті бір тектендіріп жіберді. Өйткені қазақ қаласы халқы, яғни осыған дейін тек сол мал шаруашылығымен айналысты. Өйткені экономиканың тиісінше бір текті болуы ол бақастықтың және қызғаныштың туына, дау бұл енді патша үкіметінің жасалған бір саясаты, осындай арқылы араздастыру және күшті әсер ету мақсатындағы бір текті болу үлкен бір мәселе еді.
Абай достар, сайлау жүйесінің өзі болсын. Баяғы Қазақтың басқару шарттарының барлығын бұзды ғой. Иә, енді бұл жерде Абай өте жақсы байқап отыр. Абай айтады, мал жұтайды, бірақ өнер жұтамайды. Яғни жаңағы сіз өзіңіз айтқан егіннің ебін, егін егу, ғылымға икенуіні, дүниені табудың өзін ғылым деп қарайды Абай. Осыған икемдеуге шақырады. Бұл үлкен жақсы негіз Абайдың тамырын басып байқаған екенін анықтауымыз керек. Енді қара сөздің өзіне үңілетін болсақ, қара сөздің өзінде Абай айтады, бірақ өнерді бар адамның өзінің ішінде бір кеселдер бар екен дейді. Төр үлкен кесе бар деп өтеді. Енді біз мұнардың мәселесіне тоқталуымыз керек. Жалпы ол қазақтың қолөнершінің бойындағы бар міндер. Бірінші айтады, жаңағы әуелі бұл кісімді ол кісімен асырайын деп талпынбайды дейді. Яғни өзінің жалқаулығына талып жатып алады дейді. Енді шынымен де бұл қарайтын болсақ өте бір қазірде өте актуалды мәселе. Енді қарайық, бұл бойда бар нәрсені дамытпау. Бір нәрсені соңына дейін жеткізбеу. Мысалы қарайтын болсақ, қазір бұның қазіргі кезде біз инновация деп айталамыз. Негізі 21-ші ғасыр инновация ғасыры. Кезген нәрсені шегіне жеткізіп дамыту. Бұған негізі бас ертеден көңіл бөлді. Ал біз өкінішке орай бір нәрсені алса да оның түбіне жеткізбей жатады. Немесе енді қазір жағдай қарайтын болсақ, мысалы бір мықты бір жігіттер болуы мүмкін, күші қайыр тасып тұрған ол немесе күзетші болуы мүмкін, немесе такси болып жүруі мүмкін. Яғни бір нәрсенің ұстап оның түбіне жеткізу емес бұл жерде. Бұл мәселе бұларда болды ғой деп тек жаңағы мәртке салынып осымен көңіл толып қалды айтып отқан сияқты. Енді бір қызығы, қазір кезде 21-ші ғасыр деп айтамыз, бұл кезде қазірдің өзінде бұл дифференциясы өзгеріп бара жатыр. Мысалы алдын жаңа бір арабтың падишаһы тамаша сөз айтты осы Forbes-қа берген соңғы сұхбатында. Ол айтады, мысалы тас ғасыры тас біткендіктен таусылған жоқ, немесе жаңағы мұнай таусылғандықтан мұнай дәуірде таусылмайды дейді. Яғни бұл дегеніміз қазіргі инновация дәуірі. Абайдың айтып тұрғанда сол, біздің қазақтың еріншектігі бір нәрсені үйренсе оны соңына жетіп дамытпайды дейді. Шегіне, яғни дамытпайды дейді, тоқтап қалады дейді. Сол шынымен де бір қарайтын болсақ, қазірге дейін тіпті сол заманның біз контекстін қарағанның өзінде де қазірге дейінгі де өте бір өте ақталды нәрсе. Яғни бұл қазірдің өзінде мысалы соңғы төртінші билік деген жаңа мамандықтар түзіледі деп айтып жатыр. Көптеген мамандықтар болмайтынын да айтып жатыр. Біздің қазіргі кезде осы заманы көшіне қалқымау үшін де осы қазіргі Абайдың осы айтқан мәселесін, философиясын өте негізге алуымыз керек. Мысалы алысқа бармай айтайық, қазіргі кезде мынау не деген нәрсе бар? Ақылды интеллект дейді. Осыған дейін қазір көптеген осы алдағы 20 жылдың өзінде біз біліп жүрген мамандықтардың 50%-дай құрдымға кетеді дейді. Әуелі мысалы қазіргі жүргізуші, мысалы ақылды 5 пилотты жүргізушілер бар. Мысалы тіпті біз өзгермейте жүрген дәрігердің өзі мына адам бойындағы биорекциялар мен металдық өзгерістерді зерттей алатын ешқандай қатесіз диагноз қоятын дәрігерлер шығады деп айтып жатыр. Сол бұл тиісінше бұл нені бізге ұсынып отыр? Бұл бізге осы нәрсені дамыту және инновацияның түбіне жету керектігін нақты өнерге бет бұру керектігін түсіндіріп отыр дейсің ғой. Иә, дұрыс айтасың. Соны айтып отқан сияқты. Бұларды көп енді айта берсе, бірінші тек әуелі бір ғана тоқталған кезде осы үлкен мәселе шығады. Есбол, рахмет тұшымды жауабыңа. Есбол, бұл жерде өнер мәселесі тек қана не ғана емес қой, белгілі бір қолдың сімерлігі ғана мәселе емес, өнердің өзі профессионализм ғой. Сіз осы жерде сұрақты саған былайша қойғым келеді. Шындап келгенде прозада өнер. Ал бүгінгі соны өнер деңгейінде, классикалық өнер деңгейіне де жеткізу үшін қайтпек керек және қандай кедергілер бар, қандай шарттар керек? Жеке сенің өз басың үшін кішкене сөйтіп қояйық сұрақ. Ол өнер ғой енді. Иә, дұрыс айтасыз. Бұл жерде де сол жаңағы бұл жерде Абайдың 32-ші қара сөзі ғылымды қалай үйрену, былайша ғылым адамының мінезін анықтап берсе, бұл жерде 33-ші қара сөз өнер адамының мінезін анықтауға құрылған қара сөз екен. Былай қарасаңыз жаңағы ақниет айтып өткен сол заманның бояуына сай туындайды. Әрине заманның сұрауына қарай ойшыл ойланады, сол заманның ойшылы содан барып осындай дүниелер туындайды, ойлар. Бірақ бұның актуалдығы шынымен де бүгінгі ғасырда да өзін несін жойған жоқ, құнын. Осы жерде бұл жерде бүйтеді, ең әуелі айтып отырады, айтады, алдау қоспай еңбегін сатқан қолөнерлі дейді, қазақтың әулиесі сол дейді. Алдауымыз өнерде халтура ғой. Иә, бұл жерде сонда шын өнердің иесін әулиеге теңеп отыр. Әуелі осының өзін бір бөлік алып алуымыз керек. Дәл солай. Бұл жерде өнерлі адамның өзін қаншалықты бағалап отырғанын көруге болады да. Ол дегеніміз жаңағы ненің бүгінгі немен айтқан кезде жаңағы
әуелі экономиканы, байлықты, кез келген нәрсені тудыратын не? Ол ешқандай да ақшаның өзін әкелетін ең әуелі адам. Адамның өнері, адамның ақылы. Бұл жерде сондықтан өнерге барынша не тудыр жаңағы акцент қойып отыр. Ал біздің қоғамда өнерлі адам бағалана ма? Өнер иесі бағалана ма? Өнер үлкен капитал ма? Өнер үлкен капитал ма? Бірінші өнерге капитал ретінде қарау керек. Абай осыны айтып отыр. Сондықтан бүгінгі жаңағы сұрағыңызға жауап берсем, проза мен жаңағы бұл да өнер, онымен бізде бірінші оқырман мен жазушының арасында дұрыс көпір қойылмай отыр. Сосын екінші сол оқырманның өзі көп емес. Және мынау жаңағы Абай айтып отырғандай, алдаусыз, халтурасыз шын өнер жасап отырған өнерші де аз. Оның енді бірталай себептері бар. Сылтау іздеген адамға сылтау табылады. Шын мәнінде дініміздің қатты бекем еместігінен тек қана прозаның ғана соңынан түсіп, соны ғана жаңағы еңбек қылып, соны ғана дамытуға барын тамызды салалмауымыздан да болып отырған болу мүмкін деп өзімізден де көрем бұл жағын. Бұл енді бүгінгі енді сәл ауытқып отырған болуымызда мүмкін. Дегенмен бұл осы жерде жаңағы бірінші шарты деп отыр ғой. Басқа жаңағы басқа бір деңгеймен айналысып мал таппай, керісінше осымды дамытайын, осымды ғана ұстайын деп мақсат қылу керек дейді әуелі өнер иесі дейді. Біз олай істемейміз ғой. Жаңағы ғылымдағы секілді бұнда да біз өнерді баспалдақ қылып отырмыз. Көптеген адамдар өнерді баспалдақ қылып отыр. Өнер арқылы белгілі биіктерге шығуға тырысып отыр. Тек қана жаңағы өнердің өзін дамытып, соны өнер деген өзі адамның жеке ғана ісі. Мысалы, прозаик пен ақын ретінде алған кезде қолында қалам мен не болса, қағаз болса ғана жеткілікті. Одан артық көп ештеңе керек емес. Сол ғана сонымен ғана отырып, сен қаншама дүние жасауыңа болады. Бірақ соған мысалы, жаңағыда айтып отырсыз, қандай шарттар жетіспей отыр. Біраз шарттар жетіспей отыр да. Осының мәселесі екінші жағынан жаңағы адами мәселе де бар. Осын енді тым оңай дүние былайша айтқан кезде. Тым оңай нәрсені жасай алмай жүрміз. Иә. Ары қарай хакім ойын би деп сабақтайды. Әуелі бұл ісімді ол ісіммен асырайын деп, артық ісмерлер іздеп жүріп көріп, біраз істес болып өнер арттырайын деп, түзден өнер іздемейді. Түзден өнер іздемейді дейді, көрдіңіз бе? Адам көз ауқымын кеңейту ғой. Осы қолындағы аз мұзына мақтанып осы болады деп баяғы қазақтың талапсыздығына тартып жатып алады. Екінші, ерінбей істей беру керек қой. Бір екі қара тапса, малға бөгеу қалған кісімсіп, маған мал жоқ па дегендей қылып, еріншектік, салғырттық, кербездікке салынады дейді. Бұл да бар. Бұл да бар. Үшіншісінде оқысай, үшіншісі дарқансың ғой, өнерлісің ғой, шырағым, немесе аға екен, нең кетеді? Осы ғанамды істеп бер дегенде маған да бір жалынарлыққа жеткен екенмін деп мақтанып кетіп, пайдасыз алдауға, қу тілге алданып, өзінің уақытын өткізеді. Жан анаған дүниенің қызығын алдануы білген дегізіп, көңілінде мақтандырып кетеді. Жалпы енді Абайдың өзі өнердің өзі ғана шарт бойынша өнердің өзі ғана өнер ғой. Абайдың өзі қойып отыр, өнерді еш уақытта би мен болыспен араластырмайды. Би болу болыс болу өнер емес дейді. Өнердің өзі ғана өнер, сол өнердің өзіне ғана өзі қызмет еткендігімен Абай қалып отыр ғой. Жалпы енді не десек те бір нәрсе анық болу керек жігіттер. Жалпы білімде шүкір болмау керек, өнерде шүкір болмау керек, тәубе болмау керек. Біз бұл жерде жаңағы сол тәубесіздікке, жаңа аз нәрсесіне қанағаттанып қалған, арған прагматикалық тұрғыдан ізденуді доғарған, прогрестен гөрі регреске кеткен біз адамды көріп отырмыз. Қазақтың бұл жалпы ахуалы ма, несіне ерсін мынау өзі? Мағауиннің бір сөзі бар ғой. Анау біреу дейді, бәлем бір жазушы дейді, енді атын айтпайды да, несіне сенді дейді, талантына сенді дейді. Мен таланттымын деді дейді маған келіп. Сен неге сенесің деді дейді. Мен еңбегіме сенемін дедім дейді. Ал мен еңбегіме сеніп қаншама дүние жасадым дейді. Ал анау талантына сеніп сол жаңағы бір несін қайта қайта езіп сол қалпы жүр дейді. Бұл жерде сол осы мәселеде де
Мағауин айтып отырған еңбекті, жаңағы Ньютонның сөзі ме еді? 1% талант, 99% еңбек деп. Осы жерде сол біздің халықтың өнер бола тұра еңбекті жоққа шығарып, еңбексіздіктен ары қарай жаңағы шеттен өнер іздемейді. Біз мысалы өзім проза жағында айтайын. Біздің көптеген жазармандар қазақ әдебиетінен аспайды. Мысалы, қол жетіп тұрса да, мүмкіндігі болып тұрса да, әлем әдебиетін оқымайды. Осы 2000 жылдық адамзаттың тарихында қаншама данышпандар өтті, қаншама ұлы жазушылар өтті. Бұның барлығы тәжірибе, бұның барлығы білім. Соның барлығын оқып, зерделеу арқылы сіз екінші бір деңгейге көтерілесіз ғой. Осы жерде есеке әдебиетті айтқан кезде Шейхтің бір әңгімесінің кейіпкерінің сөзі есіме келіп отқан. Сонда мына да бір дүние айтады ғой Шейхта. Мына Санкт-Петербургтен пәленбай алыста жатқан бір орыстың деревнясындағы енді бір ауылы ғой бір. Бір ит өлген жерде жатқан бір шал жаңағы Санкт-Петербургтен келді деген бір күпіні. Тігіліп келді деген күпіні көріп апырай деп таңғалатын бар ғой. Мынаны қараш, бізден пәленбай мың шақырымда жатып мына күпіні қандай сапалы деген деп айтады дейді. Ана өзінің түсінігінде өзінен алыс жатқан дейді. Бізден пәленбай мың алыста жатып мына Санкт-Петербургтің тіккен және киімі қандай сапалы деп айтады дейді. Шындық оның өзінде болып тұр ғой. Иә. Қарасаңыз, ана бізден алыстаған сайын өнер алыс, және білім алыс, ғылым алысы деп отыр ғой. Ол өзінен ғана шындық жасап отыр ғой. Кейде біздің жаңағы мына көз аясын кеңейтпей сыртқа шықпау деген секілді мәселелер бар. Өзімізде бар. Өзіміздің де данышпандар соны айтқан деп отыратынымыз бар. Бізде жалпы осы бір кейде көп мақтан қарсы алынатынымыз, көп өз өрей беретініміз өзіміз жайлы. Осы жерде бір сұрақ қояйыншы. Неге біз қазір қалай болғанда азаттық дегеннің өзі ақиқатпен беттесу ғой. Міне біз 30 жылдың бедерінде отырмыз, бірақ шындап келгенде менің өкпелеуге де қақым бар ғой деп есептейміз. Себебі енді өйткені ақиқат шын болу керек, ақиқат ашты болғандығым үшін. Біз мына неге бір көңіл күйдің ауанына күйліп ыңғай бір өз өтірігімізді аутосугестия деген ұғым бар ғой, ғылымды өз өзіңді алдарқату деген ұғым бар. Мысалы бір нәрсе бар. Мысалы біз осы сұрақты қояйықшы, қам жеп отқан Абайды көріп отырмыз. Жаңағы ет жүрегі қанап отқан Абайды көріп отырмыз. Бірақ шындап келгенде біз отарлықтың осы зардабы ғой, осы мәселенің бәрі отарлықтың зардабы. Ал енді біздің ата бабамызға неге отар болды деп сұрақ қоюға қақымыз бар ғой. Неге біз Әбілқайырдың мысалы шындап келгенде жаңағы әйел патшаның астына кіргендегі сынап фильм түсірмейміз? Дұрыс. Неге біз керісінше Әбілқайырды бір керемет мақтай береміз? Неге біз бір уақыт бір осындай халге неге түстік? Неге біздің ата бабаларымыз мықты болса өзі неге отар болды? Мен осы сұрақты қоюға қақым бар ғой. Неге отыр болды мықты болатын болса? Сол кезде шындап келгенде біреу бір шиті мылтықты ойлап тауып жатқаныңыз, біреу зеңбіректі ойлап тауып жатқанда біздің ата бабамыз не істеп отырған? Дұрыс. Сұрақ қоюға қақымыз бар ғой. Өнер ғой. Иә, өнер ғой. Біз неге осындай мәселеге ұлт ретінде бір келіп, тәубаға келіп, катарсқа келмей, шынымен қателігіміз көп, ата бабаның қателігі көп. Керек болса біздің бүгінгі болып отқан дүниеміздің осы кешегі болған жағдаяттардың әсері ғой енді. Солай емес пе? Сондықтан осы жердегі мәселеде айтқым келетіні мынау кәдімгі мына не десек те біздің мына өз шындығымыздан өзіміз бір ақиқат жасап алатындығымыз, соның үстінен қарап тұрған біз Абайды көріп отырмыз. Өз иллюзиямызға сеніп қаламыз. Осы жерде Ағнет, өзің сөзіңмен демдей отырсаң. Иә, енді тарқансың ғой, өнерлісің ғой. Мен әлі мақтан шықтым. Иә, қара сөзге оралсақ. Мына жердегі мәселе айтады, қарасақ екінші ерінбей себе керек қой, бір екі қара тапса малға бөгей қалғандай кісімсіп қалады, салдау салдыртыққа кербеске салынады дейді. Жаңа сіз өте жақсы байқап өттіңіз, мынау қазақтың сол кездегі отарлық жеңілген бас себебі технология мен жаңағы прогрестің қалып қалғандығы еді. Өйткені ол кездерде 18-ші ғасырдың өзінде біз жоңғармен соғыс жүргенде оларда алғашқы телеграмдықтар, телеграм салынып батыста суды энергияға айландыру, жылуды энергияға айландыру үйретіп қалды. Енді мына жерде осы нәрседен шығады. Мынандай қазіргі әлеумет, қазіргі мынау ғылымда да түсінік бар, еңбек коэффициенті деген. Енді қарайтын болсақ, жалпы ТМД елдері, оның ішінде Ресей, біз еңбек коэффициенті жағынан өте төмен елдердің біріміз. Ол қарапайым мысалын айтсақ, мысалы екі адам 8 сағат жұмыс жасауы мүмкін бөтен елде, бірақ ол істеген адамның жұмысының пайдалылығы өте төмен болады. Бұларды неге мысалы Германияда да 4 сағат, 4 жарым сағат істеген адам жұмыс өнімділігі Ресейдің 8 сағат жұмыс істеген адамымен бірдей екен зерттеулерде. Енді бұған қарайтын болса, бұл неде жатыр? Бұның артында жаңағы біз айтқан инновация жатыр. Жұмысты жеңілдетіп, жұмыстың орайын табу мәселесі. Енді Абайдың айтып отқан нәрсесі ерінбей себе керек қой дейді.
төмөнөйтүн жеткиз маселеси дагы мисалы оган тамаша мисалы биз бәрибез билетин мына 23 жаштар эң бир беделди жалпы жаш толкундун да аузуна жылын ыйыл алмас деген азамат. Сол кисинин өзү мисалы сұхбаттарында айтат мен негизги эң басты эрчилим кезген нерсени сонун жеткизгим келет деди. Жаңа Space Cars технологиясы казыркы мисалы эң үлкен тамып жаткан Tesla автокөлүктөрү миллиарддаган каржы тартып әлемдик казыркы гигант айланып отур. Эң үлкен башкан жоба 23 жаштардын казыркы. Бунун түбүндө эмне жатат? Бул нерсенин баарынын түбүндө кезгеген нерсени жеринбей жалкыпай түбүнө жеткизүү жана эмгек жатат. Энди казыр бизде бул маселе неге бар? Бизде мисалы өзүңүз да билесиздер, жакында мисалы көп жүрдү, көп деген 100 завод деген багдарлама жүргүздү биринчи президенттин бастоо менен. Бирок өкүнчкө басылган жана заводдордун көп ай өтпөй, көп күн өтпөй банкротко чыгып жатканы бар. Бул сонда бул эмне нерсенин кабар берет? Бул мүнөздүн турактуулугу да эмес, бир жагынан осы бизде жаңа дархан сынгы деп дарахылыктын бар экенин байкадык. Мисалы жаңа да айттыңыз, таксистибиз өзүбүз көп өмүрдө көрөмүз, бир жигиттер менен сөйлөшүп атсак, таксист болуп жүрүү мүмкүн, мисалы жигиттер бизден жашты. Немесе күзетчи болуп жүрүү мүмкүн айтат мисалы. Менин ана бар жаңа, агам бар жаңа. Ол көкөм бар. Көкөм бар, соган жетемин. Өз боюна өңүлүп бир жаңа нерсени ойлоп тап, дамытуу эмес, бир жаңа дарахылык бар. Токтоп калып кор. Энди бирок бул мүнөздүн кайдан чыккандыгы, кайдан пайда болгон үлкен бир сурак негизи. Бул негизи бул сурактардын жалпы бул сурактардын чыгуунда хронологиясында кенийиси баса чыккан нерсе. Жалпы бизге отарчылдык менен бирге кедейликти көтөрүү келди. Кедейлигине мактануу келди. Отарчылдык келди. Сонун менен бирге жаңагы өнөрсүздүк келди. Жалпы аны Таласбектин тал түсүндө да бар го, жалпы бурун өнөр кимде султандар менен бийлер деди. Ал чынымен менен өнөрсүздүк келди бизге. Жаңагы отарчылдык менен бирге өнөрсүздүк келди. Отарчылдык менен бирге болду. Өнөрсүздүк менен бирге жаңагы шаруалык санаа келди. Солай го. Осы угумдардын баарлыгы. Калай болгондо биз Абайдын не десек те, Абай кан жүрөгүн шабактап бир эң бир әлеуметтік тұрғыдан қазақтың және отаршылдықтың бір зерден өткен ең кульминациясында кезеңінде шақ болды ғой. Бұл кісінің дәуірі де сол болды. Соған әбден белшесіне батып отқанды қазақты көрді. Белгілі бір мал дүниесі болсын, саяси жүйесіндегі болсын, әбден батпаққа батқан елді көріп отырды. Соны қан жүрегін шабақтап осы сөздерді айтып отыр. Қалай болғанда Абайда және пессимизмнің көп болатындығы сол. Не десек те, өйткені кемеңгер өз заманынан шығында өз көрген көрмейін десем көзім бар, көргенін ғана айтады ғой. Ойлағанын, көрген түсінгенін ғана айтады. Абайдың заманында үшін қазақтың ахуалы сол болатын енді. Қалай болғанда да. Осы жерде біз енді 4-шіге қарай жылыстық. Бағына дарқансың ғой деп отқасың, жаңа еріншектік деп отырған Абайдың бір кезде бұлт беріп тамыршылдау келеді деген сөзі өте қызық болып отыр. Осы жерге осы сөзді оқыңызшы, 4-ші тамыршылдау келеді. Бағанағы алдамшы шайтан тамыр болдық деп бір болымсыз нәрсені берген болып артынан үйтемін бүйтемін қар қаламын дегенге мәз болып тағы да сертсіздік тамырым досым десе мен де керектінің бірі болып қалыппын ғой және де және жасынан істеп үйден шықпағандық қылып жоқ барға тырысып алдағандай білмей дереу оның жетпегенін жеткіземін деп тіпті жетпесе өзіне қосып қылып берер дегеннің бәрін қылып беріп күн өтіп еңбек қылар уақыттан айырып жоғары шыққа қарық болып тамақ киім борщ есінен шығып кетіп енді олар қысқан біреудің малын бұлдап қарыз қалады оны қылып берейін мұны қылып берейін деп сонымен табыс құра алмай борщ асып дауға айналып адамшылықтан айырып қор болып кетеді осы несі екен қазақтың баласының өзі алдағыш бола тұра және өзге біреуге алданып қалатындығы қалай деп қайтадан әмілет сұрақ қояды ғой осы жерде жалпы мына тамыршыл ұғымы тамыр сөзі тамыршыл ұғымы орыспен достықты айтады қазақта. Өзі мына орыспен дос болып жүрген адам менің тамырым деп сөйлейді. Тамыршыл деп. Осы жердегі осы тамыр ұғымында қалай сіздер өзіңіз отырсыздар? Енді жаңа да айттық, бұл тамыр өте бір қазіргі кездегі де үлкен бір ауру біздің қазақтың барында ғой, өйткені қазіргі кездің өзінде мынау қарайтын болсаңыздар биліктегі бір тізімді жаңа бай адамдардың тізімін қарайтын болсаңыздар билікте жүрген адамдардың өзін қарайтын болсаңыздар тек өзі емес оның бір бауыры немесе бір туысқаны болып шыға келеді сіз кәдімгі тамырмен қарап отырсыз иә шыға келетін нәрсе бар яғни былайша айтқанда бұл да тамыршылдық иә бұл да енді тамыршылдықтың бір қарапайым мысалы қазіргі кезде мысалы коррупция деген мәселе сіздің жаңа өзіңіздің жеке қабілетіңіз маңызды емес жаңа дұрыс жерде туыңызда немесе дұрыс бір рудың өкілі болып туғаныңыздың шығып кетуінде үлкен бір шарықтап одан ұлы ақын дұрыс болып тұр енді бұл абайдың ойынша бұл жаңағы қоғам ішінде кіріткен абай өте анық танып отыр тамаша деп атын қойып отырғанын байқаймыз енді
Бул нерсе неге карайтын десек, карайтын болсак, айтып отур, карасаңыздар, сенет деди. Карык болуп, одан кийин адамшын айлык болот деди. Яны айтканда бул беделге сени. Өз күчүн эмес кат ийти. Эми булардагы казак абайын өз айтат, тең осы иттигинди көргөнчө камзолго жеңип биттин мурдума сакал койдуруп салтка жүрмөсөм деп. Бул өтө үлкен жаман мүнөз. Бул ягъни жаңагы бул негизи түбү кайдан чыгат дегенге оюмчуша мына казактын жалпы дәстүрлі Есім хан, ескі жолы Тәуханның жеті жарғысында бұл жүйелер өте әлеуметтік институттар өте реттелген еді. Бұл билер соты болсын, не болды, ақыл тоқтау болды. Абай 140 шығаршыңыз айтады, бірақ енді Тевкелиевтің заманы бері жүзілген трайбализмді саясат үлкен бір ақылға психолог үлкен нұсқан келдірді. Бұл бұған не келді? Бұл деген бір-біріне сенбеу, туысшылдық, тамыршылдық, жаңағы шығарсал, елу басы, абай өзі айтады, көңілім айтты достан дұшпан дегенде, елу басы шығарсал, леп берем деп айтатын бар. Елу басы деген жаңағы сол кезде әр аулаттан бір адам дауыс беретін болған. Бұл енді үлкен тамаша достыққа дауыс беру. Бұл негізі отарлықтың үлкен бір технологиясы. Бұл мына кезінде Манжур империясындағы қасындай құсақ хандықтарды игеру үшін жасалған үлкен бір ғасырлар бойы, ондаған жылдар кеше жатқан жүйе. Осыны кеңес үкіметі өте тамаша жаңағы патша үкіметі қолданып үлкен бір психология нұсқан келтіргенде байқаймыз. Енді сіздің айтып отқан мәселеңіз тамыршы деген мәселе, ол жаңағы орыспен байланыстырып отырсыз. Шынында мойындау керек, негізі мына 20 ғасырға дейінгі үлкен бір супер жаңағы этнос болып тұрған кеңес үкіметі. Енді біз негізі ставкаға өте бір қате қойылып кетті. Өйткені қазір қарап отырмын, орыс үкіметі ғылымы жеңілген болып отыр қазіргі кезде. Өте бір мысалы жаңағы инновация деген шығады, мысалы 1900 қарайтын болсақ 80 жылдар алғашында Жигули көлік шыға бастады. Бір қызық, сол кезде немістің жаңағы Volkswagen концерні, Ford концерні мен технология тұрғысында бірдей еді. Бірақ бір қызық, қазір қарайтын болсақ, бұл әлі де ешқандай технология өзгермеген Lada концернінде. Әлі сол қалпы. Тек қана сол сыртын өзгертіп, жылын өзгертіп, сол технологияны басып жатыр. Ал бірақ сіз басқа Ford, Toyota концерндерін қазір қай жерге барғанда байқап отырсыз. Бір қызығы, Ресейдің сол көліктерін қазіргі кезде тек қана осы Қазақстан мемлекеті, Африка, Никарагуа, Куба қолдануы мүмкін. Ал Еуропа нарығында немесе батыстарды бірде-бір көлгін көрмейсіз. Бұл сонда бұл нені көрсетеді отыр? Бұл орыс ғылымының өкінішке орай біздің ставканы қате қойғандығымыз және жеңілгендігін көрсетіп тұр. Қазір де оны мойындау керек, ашық. Қазір де ашық жеңіліп отыр, тек қарулық тұрғыдан бір мықты мемлекет болуы мүмкін. Бұрын бұл орыс халқының өзінің кінәсі емес, ғалымдардың кінәсі емес, өте ақылды халық негізі орыс халқы. Жоқ, ұлттан ұлттың еш жоқ қой, саяси басқарылымы ғой. Иә, бұларды жаңағы жүйелік тұрғыдан қате кеткен деген айтып отыр ғой. Ұлттан ұлттың. Жалпы жаңағы сөзіңізді тоқтай кетейін. Осының 1-2 жылдың алдында кино индустрияда да Сталиннің өлімі туралы фильмді батыс режиссерлары қойды, бірақ ең қызық жері ол Ресейдің өзінде ол қойылған жоқ. Және де зиялылар қарсы болып түрлі-түрлі дау шығарып, мысалы шындап келетін болсақ, міне халықтың, мен айтқым келіп отырғаны, халықтың әлі күнге дейін рухани катарсиске шовинизмнің, мына империялық кеуденің әлі келмеуі ғой. Шындығында келгенде енді Сталиннің саясаты айдананы ғой, қаншама братана өлтірді, қырып тастады, ол енді көрген түс емес қой, практикалық өмірде болған шаруа. Бүгінгі дейін біздің белгілі бір братана ұлттардың ойлау жағдаяттарын бәрін төмендетіп жіберді, шын ғой енді. Сосын кейін келеді де, сен баяғыдан сонда едің дейді, критический массаның барлығын жойып жіберді. Тумысына сен сондай ұлттыңсың, ол ұлтты ұлт қылатын өз критический масса ғой. Критический масса кеткеннен кейін елдің елдік болмайды ғой, шындап келген. Сонда мысалы соған күні бүгінге дейін кәдімгі белгілі бір тиран Сталиннің өліміндегі шындықтың өзін тура қабылдамаудың өзі әлі күнге дейін орыстың шындыққа тура қарай алмау деп түсінуге болады. Біздікілер де шек қойғызған жоқ кинотеатрларда, қарап отыратын болсаңыз. Сонда мына, ал енді кез келген сіз Корейдің фильмін қарап көріңіз, я болмаса Жапонның фильмін қарап көрдім сіз, бір профессор бір оқушының аяғын басып кететін болса, жаңа өкшесін басып кететін болса, профессор еңкейіп кешірім сұрап өліп қала жаздайды. Бірақ сол елді ел қылып тұрған сол ізетті, кішіпейілдігі ғой, кісілігі ғой. Содан болып Жапония төмендеп тұрған жоқ қой, сол кішкентай баладан кешірім сұраған үшін. Сондықтан Корей төмендеп тұрған жоқ қой, осы жерде қарайтын болсақ. Сонда мына шовинизм деген бір асқан надандықтың да белгісі секілді де, империялық шовинизм. Кейде мына біз кісілікке де орыстың, әрине халықтан халықтың төмендігі де ілгерілігі де жоқ, тек оның жүйесінде ғой проблеманың барлығы. Иә, оны негізі басқарушы тап қалыптастырады ғой. Идеология дегеніміз, идеология бірте-бірте келіп халықтың мінезіне сіңеді, сөйтіп барып ұлттық мінез деген қалыптасады. Ал шын мәнінде ол мысалы тумысынан қанда болатын мінез деген нәрсеге мен өз басым онша сене қоймаймын.
Оның көп тәрбиемен келеді, ақпаратпен келеді. Бізде кейде мына қазақтың белгілі бір бейқамдығының барлығын қазақтың мысалы белгілі қалалық мәдениетке көшпеген қазақтың аграрлық түсінігіндегі қозғалыстардың барлығы әсер етіп жатыр деп түсіндіретінде бізде әлеуметтанушылар бар. Шындап келетін болсақ, сіз ойлап көріңізші, Солтүстік Корея мен Оңтүстік Корея деген бір әке бір шешенің балалары. Иә. Бірақ шындап келгенде генетика шешетін болса, сол солтүстік ақымақта оңтүстік ақылды болып отырмаса, сонда шындап келгенде бұл басқару платформасына ғана байланысты ғой, мемлекеттің мемлекеттік. Бұл жерде адамның генетикасы, географиялық ареалдың іштігі шеше алмайды. Әрине. Осындай бір өтірік бір әлі күнге дейін бір орыстың инерциясындағы отарлық сананың бір гегемондық әлі шовинизмдік бір саясатымен қарау деген әлі бар да бізде. Мысалы, біз ақшталайық қазіргі нелердің әлемнің алдында отырған ұлы держава болып отыр. Сол елде миллион жаңағы бәленбай ұлттан құралады енді мысалы. Неше түрлі ұлттар өмір сүреді ол жерде. Ал солардың басын біріктіріп отырған не? Басын біріктіріп отырған америкалық арман, идеология. Мемлекеттік идеология. Сол секілді бізде сондай бір барлығымыз бірігіп бір жақ бетке қарайтындай идеология керек еді. Сонда барып жаңағы өнеріңізді де инновацияңызды да барлығын ғылымды да барлығын бір бағытқа қоялар едік. Осының барлығына себеп болып отырған біздің идеологиясыздығымыз деп есептеймін. Тағы да алып қосарларыңыз бар ма? Енді және де айттық, бұл 30-шы қара сөз түсінігімізше әлеуметтік контексте жазылған қара сөз. Енді бұл қара сөздің актуалдығы неде деп қарайтын болсақ, сол заман көрінісімізді анықтау үшін және қазірдің өзінде осы арада көп түсініктер біздің ойымызда бар, дін бар. Және Абайдың осы арада осы мәселелерді айтып отыр ғой. Қазіргі біз үшін үлкен нәсіп деп ойлаймын. Ақыл тұрғысынан үлкен болсаң жетіп айтып кеткен. Енді жаңа да айттық, бұл бізге нені үйретеді? Бұл бізде қазіргі заманның көшін қалмауды үйретеді. Сергек болуды үйретеді. Неге десеңіздер, жаңа сияқты ағам бар, жаңа көкем бар. Немесе мен сүйтем, ана жерге барып ертең барсам бір жетіп алайын, солай істейді ғой деген бір дарақылыққа салынып әр нәрсе түбінесіне жеткізу деген ой болмаса, бізде бұл регрессия одан да ары жалғаса береді. Өйткені заман өзгеріп бара жатыр қалпы. Қазірдің өзінде білесіздер, 20-шы ғасырда нанотехнологиялар дәуірі дейді. Мысалы біз қарапайым мысал, мысалы Корея мемлекеті, қазір Оңтүстік Корея жаңа өзіңіз айттыңыздар, Солтүстік Корея мысалы жаңа коммунистік жүйені алған мемлекет, капиталист либералды жүйені алған Оңтүстік Корея мемлекеті қазіргі кезде нанотехнологияларды қолдану арқылы үкіметінің миллиардтаған ақша түсіріп отыр үкіметіне. Бір қызығы, Оңтүстік Корея мемлекеті 10%-ға жуығын ғылымға арнайтын, МРТ дейді, арнайтын мемлекет. Бізде 1%-ға жетпейтін білесіздер. Өйткені қазіргі кезде ресурстар емес, негізгі ставканы кім осы жаңа инновацияға, жаңа неге қояды, сол отады. Болашақта жаңағы бір көлік бар десек, рөлді кім алады десек, солар алады. Солар ауқатты болады, солардың жаңағы ұрпағы жақсы ауқатты өмір сүреді. Бұл тұрғыдан да 30-шы қара сөз белгілі бір деңгейде осыған үлкен бір емеурін болады деп ойлаймыз бізге. Қалай болғанда да азаматтар келіп пікір салысып бүгінгі жас түсінікпен, жас ұғыммен талдағандарыңызға рахметімді айтамын. Достық рәушімді білдіргім келеді. Не десек те біз Абайды ақын, хәкім деген бір призманы тезінде қарап келсек, Абайдың қазақ психологиясының бес саусағындай жатқа білетіндігін, оның үлкен социолог әлеуметтанушы екендігін көреміз. Бұл осы жердегі Абайдың арасында да бір мына болмыстық қара сөздер бар, сосын әлеуметтік қара сөздер бар, кәдімгі қанын шығарып отырып жазған. Мына шындап келгенде қазақ баспасөзінде кеше көтеріліп отқан кәдімгі публистикалық материалдар ғой, шындап сол кезде бар болатын болса, осындай негізінен шарттарының барлығын айтып отырған дүниесі, қазақтың мақтаншағындағы және кегежегін кейін тартып тұратын шаруалар деген секілді. Сондықтан Абай Асқар Сүлейменов айтқан секілді, дос қазақтың екі Абай бар деген секілді, және дос Абай бар, қасша Абай бар деген секілді. Не десек те Абай қазақтың ғазиз досы, ол әділ сыншысы. Сондықтан да дәл сынағандық үшін, дәл көрсеткендік үшін ол биіктей береді. Сол соның үстінде біздің қазақтың қалай болғанда да мынау ісмерлік қолындағы бір нәрсеге тоят қалып тоқтап қалатындағы жағдаяттардың барлығын санаған осы 33-ші қара сөзді көріп отырмыз. Еркін пікір салысып өз ойларыңызды айтқандарыңыз үшін көп көп рахмет. Құрметті көрермен қауым, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.